Жетім көрсең, жебей жүр. Дегдар гуманитарлық қоры еліміздің 4 облысындағы балалар үйлерінің тәрбиеленушілеріне жаңа жылдық сыйлықтар табыс етті. Аталмыш қордың қамқоршылық кеңесіне Дариға Назарбаева төрағалық ететінін еске салайық. Қор өкілдерінің айтуынша, ата-ана жылуын көрмей өсіп жатқан балалардың әр қайсы армандаған сыйлықтарына қол жеткізген. Ол үшін әр мекеменің басшылығымен сөйлесіп, әр баланың қажеттілігі ескерілді. Айта кетсек, сыйлықтар Дегдар гуманитарлық қорының бастамасымен өткен сиқырлы әуен қайырымдылық концертінен түскен қаржыға алынған. Ағаштан түйін түйуге мүмкіндік беретін су жаңа құрылғыны айналшықтап шықпай жүрген мына балалар Ақмола облысы Сандықтау балалар үйінің тәрбиеленушілері. Бұрын олдардың бұл шеберханасында ескі қондырғы тұратын, олда жиі істен шығып берекені қашыратын еді дейді. Біз енді бұл құрылғылардың көмегімен өте сапалы дүниелер жасап шығарамыз. Ескі станоктар бұған мүмкіндік бермейтін. Енді тіпті қиялға да ерік беруге болады. Сол үшін Дегдар қорына алғысымыз шексіз. Жарты ғасырлық тарихы бар балалар үйі директорының айтуынша, ағаш оятын құрылғыларды жаңарту бұрыннан ойда жүрген дүние екен. Алайда қаржы жағы қолбайлау болып келіпті. Қыздарда сыйлықтан құр қалған жоқ. Балалар үйінің жұлдызына айналған кішкентай әнші Викторияда армандар орындалады деп отыр. Сахнаға шығар алдында шашын әрлеуге қажетті заттарды бұрыннан аңсап жүріпті. Осы сыйлық маған өте керек. Не онда? Мына жерде пойка бар, барлығы шашпен байланысты. И мен барлығына зор денсаулық, бейбітшілік, тыныштық тілеймін. Өңі түгілі түсіне де кірмеген су жаңа компьютерлерді желіге қосып, мәз болып жатқан мына балалар Солтүстік Қазақстан облысы Соколов арнайы мектеп-интернатының тәрбиеленушілері. Информатика пәнінің мұғалімі әр сымды өзі тексеріп жүр. Осындағы 32 баланың біразының ата-ана құқығынан айырылған әке-шешелер бар екен. Жаңа техника оларды жиі көруге мүмкіндік береді дейді балалар. У нас были, знаете, старые компьютеры. Біздің ескі компьютерлер жиі бұзылатын. Жаңасы жақсы болды. Мұнда процессор жоқ. Бәрі заманға лайық, озық. Енді туыстарыммен скайп арқылы сөйлесе аламын деп отырмын. Балаларға аязатаның кейпінде келмесе де сыйлыққа қарқылған Дегдар гуманитарлық қорының үйлестірушісі Жанат Сексенбаевтың айтуынша, бұл шара желтоқсан айының басында Астанада өткен сиқыр әуені қайырымдылық кешінің арқасында мүмкіндік болған. Сол жолы жұрттан жиналған 50 миллион теңгеге еліміздің 4 өңірінің Шалғай аудандарында орналасқан балалар үйіне сыйлықтар сатып алыныпты. Мы связались директорами детских домов. Біз осы мекемелердің директорларымен жеке-жеке хабарласып, әр баланың арманын, қажеттілігін біліп алдық. Бүгінгі таратылып жатқан сыйлықтардың олардың көңілінен шығып жатқаны да сол. Одан бөлек балалар бірлесіп ойнайтын ортақ сыйлықтар да бар. Бәрі өсіп келе жатқан жанның ой өрісін дамытуға бағытталған. Қор мүшелерінің айтуынша, жетімдерге жанашетін жандардан осы уақытқа дейін ақша толассыз түсіп жатыр екен. Ендеше еліміздің өзге өңірлеріндегі жетімдер де оның шапағатын жоғарыда көре алады. Гүлмира Тасболатқызы, Айзат Тұрғынбекқызы, Андрей Масан, ТТК.